Маңғыстауда эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Қазан айынан бүгінге дейін облыс көлемінде 6 адамнан COVID инфекциясы анықталған. Оның 4-еуі қазан, қалғандары осы айда тіркелген. Науқастардың жағдайы тұрақты, өздері тіркелген емханаларынан ем алуда. Бұл аурудың алдын алудың бірден бір жолы екпе. 2021 жылдан бері өңірде екпенің бірінші компонентімен халықтың 58%, екінші компонентімен 57%, ал ревакцинациямен 60% қамтылған. Жалпы біздің облысымыз енді Маңғыстау облысы биылғы жылдан бастап неге сәйкес жасыл аймақта. Біздің облыста бос қазір таңда иә стационарлар. Оған жалпыда енді басқа инфекциялар бар ғой, жаңа өзіңіз білесіздер, қазіргі маусым ғой. Жедел респираторлы вирусты инфекция, тұмаудың және басқа да инфекциялар бойынша сол науқастарды орналастырылып жатыр ол жерде. Мына бірінші микрорайонда бұрынғы ковидтің стационарында қазір сол ересектердің блогы бар, сол ашылып қойды. Барлық блог емес, бұл жерде 4 блок бар өзінің. Соның бір блогын неге бөліп қойды соны.